Корждарды дайындаймыз ең алдымен. Ол үшін бізге ұн қажет, қаймақ, сары уыздар және де салқын сары май. Мен ең алдымен жұмыртқаның ақ уызы мен сары уызын бір-бірінен ажыратып алдым. Сары уыздарға қаймақты саламын, жақсылап араластырамын. Сары май міндетті түрде салқын болу керек. Бөлме температурасы емес, кәдімгідей тоңазытқыштан шыққан сары май болу керек. Оны осылай жаңағы бөліктерге кесеміз, ұнға саламыз және де қолымызбен үгітеміз. Видеода көрсетілгендей дәл осылай жасасаңыздар, сіздерде керемет болып үгітіліп, песочный тесто шығады. Егер тез үгітілгенін қаласаңыздар, миксермен жасауға болады, бірақ миксер міндетті емес. Мінекей дәл осындай болып шығуы керек. Енді біздің осы жаңа құрғақ ингредиенттерге мына қаймақ пен сары уызды саламыз, ортасына саламыз, жақсылап араластырып, қамыр жасаймыз. Бұл қамыр бізде жаңағы үгітілмелі қамыр, яғни песочный тесто. Жай ғана араластырып, бір-біріне жаңағы біріккенше солай араластырамыз. Ұзақ бұл қамырды илеп қажет емес, өйткені оның құрамында сары май бар. Қамыр осындай болып шығады. Бұны мен жаңағы целлофанға салып, тоңазытқышқа 30 минутқа қойып қоямын. Әзірше кремін дайындай берсеңіздер болады. Кремін дайындау үшін бізге сары май қажет, бөлме температурасында болу керек. Бізде варенка бар, мына жерде қойытылған сүт, ол да бөлме температурасында болу керек, және де сгущенка. Ең алдымен жұмсақ сары майды алып, аппақ болып жаңағы түске енгенше миксермен жақсылап араластырамыз. Одан соң вареный сгущенкадан бір ас қасықтан саламыз. Тағы да жақсылап араластырамыз. Әрбір минут сайын осылай бір ас қасықтан салып отырамыз, миксермен араластырып отырамыз. Егер барлығын бірден салатын болсаңыз, немесе осы ингредиенттердің жаңағы температурасы әр түрлі болатын болса, онда крем іріп кетуі мүмкін. Сонда ескеріңіздер. Ірімеу үшін олар температурасы бірдей болу керек. Барлығы бөлме температурасында болу тиіс. Варенкадан кейін біз осы кәдімгі қарапайым сгущенканы саламыз. Одан соң енді қазір біз меренга жасаймыз, яғни безе жасаймыз. Ол үшін ақ уыздарды алып, бізде ақ уыздарды салатын ыдыс құрғақ болу керек міндетті түрде. Соның үстіне тұз саламыз, шым-шым тұз салдық. Мына венчиктарда құп-құрғақ болып тұру керек. Егер су болса, май болса, онда бізде жаңағы меренга шықпай қалады. Ең аз жылдамдығынан бастап араластырамыз. Аппақ болып көпіре бастаған кезде қант саламыз. Қантты да аз-аздан саламыз, жақсылап араластырамыз. Және де біздің осы ақ уыздар формасын ұстайтындай, мына қараңыздар, видеода көрсетіліп тұр. Жаңа ыдысты төңкергенде ақ уыз ақпау керек. Бұған шамамен 7-10 минуттай кетеді. Солай араластырамыз. Енді жаңғақтарды біз үгітеміз. Жаңғақтарды салу міндетті емес, негізі жаңғақ болмаса, бұл жаңа этапты өткізіп жіберсеңіздер болады. Жаңғақтарды міндетті түрде осындай блендер арқылы үгітіп алсаңыздар болады, немесе оқтаумен үстінен жаңағы басып езуге де болады. Осы жаңғақтарды алып безеге саламыз, және де жаңа силиконды күрекшемен немесе қасықпен жоғарыдан төменге қарай жақсылап араластырамыз. Бұл бізде қазір безек, бұл салмасы сияқты болып шығады, коржға міндетті түрде жағамыз. 30 минуттай біздің қамырымыз тоңазытқышта тұрды, целлофаннан шығарамыз, және де бірнеше бөлікке бөлеміз. Ол сіздің тортыңыздың диаметріне байланысты. Шамамен 8-9 бөлікке бөлсеңіздер болады. Мен 24 см болатын жаңағы диаметрге жасадым. Әзірше бір ғана бөлігін қалдырып,
қазір мен жұп-жұқа қылып жаямын. Қалғандары кеуіп қалмас үшін целлофанға салып қоямын. Бірден пергамент қағазына жайыңыздар, солай ыңғайлы. Бір пергамент қағазына жаңағы қамырды қоясыздар, үстіне қайтадан пергамент қағазымен жабасыздар, және де осылай ұлықтаумен үстін басып жаямыз. Сол кезде өте оңай, жұқа болып жайылады, және де артық жаңағы ұнды қоспай қоюға болады. Осылай өте ыңғайлы. Мына пергамент қағазын алған кезде өте ақырындап алыңыздар. Басында кішкене жабысыңқырауы мүмкін, бірақ кейін оңай болып кетеді. Мінекей, қамырды міндетті түрде жұқа қылып жайыңыздар. Және де өзіме керек диаметрді кесіп аламын. Сіздерде егер осындай кольцо болмаса, жай ғана тәрелкемен, қақпақтың көмегімен осындай форма жасасаңыздар болады. Менде форманың диаметрі 24 см. Міндетті түрде жұқа қылып жайыңыздар, өйткені қалың болса қатты ол жаңа піспей қалуы мүмкін. Енді осының үстіне 2-3 жаңа аз қасықтан безе саламыз, жақсылап жаямыз. Осы уақытта пешті қыздырып қойыңыздар. 180 градуста 20 минуттай пісіреміз. Әр корж 20 минуттан піседі. Және де ең соңында жаңа артық қамыр қалып қойса, оны да жұқа қылып жаясыздар, безесіз дәл солай пісіресіздер. Кейін әсемдік үшін пайдаланамыз. Мінекей, бізде осындай корждар шықты. Енді тортымызды жинаймыз. Маған кольцоның көмегімен жинаған ыңғайлы. Әрбір коржды салып отырып, жаңа кремін 3 ас қасықтан крем саламыз. Жақсылап жағып шығамыз. Мінекей, корждарға мен бөліп қойдым. Әрқайсысына 3 ас қасықтан жетті. Соңында қалған қамырды мен пісіріп, осылай үгітемін. Соларды жаңағы Наполеонның бетін әсемдеу үшін қолданамын. Мінекей достар, тортымыз әп-әдемі керемет болып шықты. Жұмсақ болып кесіледі. Негізі тоңазытқышқа кемінде 2-3 сағатқа салып қойғандарыңыз жақсы. Торт өте әдемі болып шығады, өте дәмді. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Қамыры да, барлығы да жұқа, сондай керемет, өте дәмді болды. Видеоны қолдап, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыз.